Бүгінгі видеода мен осы екі ютуберді емдейтін боламын, не достар. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл екі ютубер бізде Дейлин KZ пен Айшуақ, достар. Достар, барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бүгін мен Ермұхан. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, бүгін мен осы екі ютуберді емдеп жазатын боламын, достар. Осы екі ютубер ауырып қалған болатын, білетіндеріңізде қазір бізде қысайы неше түрлі инфекция анау жұғатын болады, достар. Бүгінгі видео басталмай тұрып, сіздер әрине артына жазып лайк басып ұмытпаңыздар, достар. Біз қазір дейтін, достар, біз қазір бірінші кезекті Дейлин KZ-ті емдейтін боламыз, достар. Бізде Дейлин KZ аяғым ауыр жүр деген болатын, достар. Біз қазір Дейлин KZ-тің аяғына кіріп, общем, достар, біз дейтін аяғына барлық жерден тексеріс жасайтын, ішіне, арғы өкпесіне, сосын барлық жеріне барып, біз барынша не жасайтын боламыз, тексеріс жасайтын боламыз. Қазір аяғына кірсе, достар, қараңыздар, бізде Дейлин KZ-тің аяғында мынандай сүйектер бар екен, база жоқ, достар. Қараңыздар, бізде Дейлин KZ-тің аяғы ауыр жүр десе, мынандай паутиналар тұрып қалған екен, достар. Так, мына паутиналарды осылай тазартып жіберейік, достар. Қараңыздар, не деген нем осындай болып қалған екен, достар. Мына жерде крипер тұрған емес, қуама, достар. Дейлин KZ-тің ішінде крипер не істеп жүр, қуама, достар. Так, мына криперді былай өлтіріп тастайық. Так, достар, біз қазір қолымызға осындай автоматты алып осы криперді атып тастайтын боламыз, достар. Бізде қазір мынау өлген болатын. Так, бізде Дейлин KZ-тің іші ғой деймін, достар. Қараңыздар, Дейлин KZ-тің ішінде бізде деген мынандай тамақтары бар екен, достар. Қараңыздар, бізде Дейлин KZ-тің іші дейтін мынандай ұзын екен, базар жоқ, достар. Қараңыздар, барлық адамның іші осындай емес пе негізі. Так, достар, қараңыздар, біздің Дейлин KZ не жегенін қарсыз көрсеңіздер болады, достар. Қараңыздар, бізде мынау дейтін сушиді өте көп жеген екен, және де мына жерде бізде печенье тұр, достар, мына жерде тағы суши тұр екен, достар. Базар жоқ. Бізде Дейлин KZ сонда сушиді ұнататын болып тұр ғой деймін. Так, достар, онда біз қазір былай қарай өтіп кіріп көре берейік. Так, есік не ашылмай жатыр мынау. Так, достар, мынау есік ашылмай жатқан емес, қуама мынау вообще, неге есік ашылмай жатыр бізде? Так, мынаны есікті қалай ашса болады? Так, достар, мен түсінгенім бойынша мына ішіндегі бізге әр нәрсені кетіріп сосын алу керек болып тұр ғой, достар. Достар, мен түсінбегенмін, неге тамақтар сыртында тұр, іште тұру керек қой. Достар, мыналар бізде қорытылмаған болып тұр ғой, достар. Мынау сушилар бәрі, мынау печенье бәрі қорытылмаған. Так, осылардың бәрін не алып көрейік, сындырып көрсек қалай болады екен, достар. Қазір есік ашыла ма екен, көрейік. Так, достар. Бізде, достар, бізде есік ашылды, және де бізде мынау өкпе жақ, достар. Өкпесінде ешқандай не жоқ екен, ешқандай артық нәрсе жоқ екен. Так, мына жаққа кіріп көрейікші, достар. Мына жақта бізде қол екен, қолың ішінде ештеңе жоқ, базар жоқ, достар. Мына жақта ше, мына қол жағында да ештеңе жоқ екен, достар. Базар жоқ. Мына қолдардың іші бәрі таптаза екен. Так, мына жерде не деп жазылып тұр? Кілтті сырттағы бостан аласың дейді. Так, достар, не бос айтып тұр екен? Так, давай, достар, сыртқа шығып көрейік. Сыртта бізде қазір қандай бос бар екен? Достар, қараңыздар, бізде Дейлин KZ-тің іші қандай ұзын еді. Біз қазір осыдан кейін Дейлин KZ-ті емдеп болғаннан кейін біз Айшуаққа баратын боламыз, достар. Айшуақты емдейтін боламыз, достар. Қараңыздар, мыналар ұзыннан жатып алған. Достар, әне тұр екен бізде бос. Так, достар, біз босты осылайдан барып, қазір кілт осы боста ғой деймін. Так, достар, өйстіп барамыз. Осылай бір атамыз. Осылай. Все, достар, бізде міне кілт түсті, достар. Все, кілтті аламыз. Так, кілтті алып, қазір біз дейтін жаңағы біз қазір ми бөліміне барамыз, достар. Қазір біз басқа баратын боламыз. Қазір Дейлин KZ-тің басында не бар екенін көретін боламыз. Достар, сіздер басқа бармай тұрғанша әрине арна жазып лайк басып ұмытпаңыздар, достар. Біздің арнамыз 5000 подписчикке аз қалған болатын. Сонда 2000 подписчик қалды, достар. Давайте 2000 подписчик тез тіркеліп, арна жазып лайк басып ұмытып кетпейік. Так, біз іш бөлімнен өттік. Қазір біз дейтін бас бөліміне келетін боламыз. Кілтті аламыз, қоямыз. Все, достар, біз қазір бас бөліміне келдік, достар. Так, бізде бас бөлімде не бар екен? Жоқ, достар, бізде бас бөлімі чистый ғой. Достар, бізде Дейлин KZ-тің басында не бар екен көруге болады, достар. Базар жоқ. Бізде Дейлин KZ дейтін біздің басында мындай спортивный заттар екен, спортпен айналысатын көрініп тұр. Мына жерде груша бар екен, тұх десек болады. Все, достар, базар жоқ. Мына жерде бізде Дейлин KZ дейтін просто басы осында екен. Еще основной ми бөлімшесінде бізде мындай жим лежаның нәрсесіне штанганың заты тұр. Мына жақта тағы груша тұр. Базар жоқ, достар. Бізде Дейлин KZ-тің басы бізде ол, достар, спортпен байланысты екен. Басы не ойлайтыны мына жерде көрініп тұр екен. Базар жоқ, достар. Все, біз Дейлин KZ-ті емдедік, достар. Базар жоқ. Дейлин KZ-тің денсаулығында ондай қатты сыр қағу андай ештеңе жоқ екен. Бұның ішінен тез шыққан болатынымыз. Енді қазір Айшуаққа баратын боламыз, достар. Айшуақ ол маған айтқан еді, ол, достар. Айшуақ, мен өте қатты ауырып жүрмін деп ше, достар. Так, біз қазір Айшуақтың ішіне кіретін боламыз. Әрине, достар, Айшуақтың ішіне кірместен бұрын сіздер арна жазып лайк басуды ұмытпаңыздар.
Достар, біз қазір дейтін айшуақтың ішіне кіретін боламыз. Достар, бағана Ершаттың ондай қатты ауырмағаны көрініп тұр, оны тез-тез емдеп жазып тастадық. Ал бізде айшуақ айтқан болатын, ол менде қатты ауырып жүрмін деп, жүрегім, өкпем, жүрегім деп айтқан жоқ енді, өкпем ауырып жүр деді, аяғым қақсап жүр деді, соларды айтқан болды. Ішім қатты ауырады деген болатын. Достар, енді қазір көретін боламыз, аяғы, жүрегі, ойбай, өкпесі, іші қалай болып жүрген. Достар, так біз аяқ бөліміне кіретін боламыз. Достар, қараңыздар, айшуақтың аяғында қақсатып жүрген нәрселер. Вот, достар, қараңыздар, мынандай не деген, мына жерде тастар жиналып қалған. Достар, қараңыздар, мына сүйектердің арасына мына айшуақтың аяғының баса алмай жүргені содан болып тұр ғой. Достар, қараңыздар, мынаның бәрін бүйтіп осылайнан сындырып тазаламасақ дейтін, мынаның аяғы дейтін ауыр жүр екен. Достар, сіздердің де бір жерлеріңіз, буындарыңыз сырқап бірдеңе ауыр жүрген болса, Ермухан врачы смело шақыра берсеңіздер болады. Достар, любой жерлеріңізді любой уақытта сіздерде емдеп беретін боламын. Достар, так осылайнан өстік, так өсіп не алып қоямыз. Достар, так қазір өсіп осылайнан все. Достар, қараңыздар, мына жерлер бізде аяқтап қалдық. Все, достар, бізде аяқ бөлімі өте қатты тазаланды, өте жақсы тазаланды. Қараңыздар, достар, аяқ бөлімшесі ондай қатты емес екен, ондай қатты көп емес екен. Енді достар, так бізде келесі іш бөліміне өтетін боламыз. Достар, іш бөлімде менде не күтіп тұрған білмеймін. Так ашып көрейік. Фу, ё-майо, мына жақта не шығып жатыр? Ё-майо, мына жақта демалу мүмкін емес қой, достар. Мынаның ішінде деген не бәлемәтердің бәрі бар ғой, достар. Мына қараңыздаршы, достар. Мына қарап көрейік былайынан дұрыстап. Так, достар, мына бізде іштің өзі, мына жерде бізде тамақтар, мына жерде хот-дог, кола, бургер, сүт, бәрін араластырып жіберген ба? Немене мына жерде жап-жасыл нәрселер, мыналар не нәрселер? Қоңыр нәрсе не екен біліп тұрсыздар, достар, не екен түсініп тұрсыздар. Мына қараңыздар, даже мына жерде проход жауып тастаған мұны. Мына жерден бір жаман иіс шығып тұр, достар. Ол не иіс екенін білесіздер ме? Бұл бізде газ, достар, газ көтеріліп жатыр. Іші везучий, ол ауырады деп айтады. Бәсе, достар, осы екен ғой, оның іші ауыра береді дейтін. Так, достар, онда біз мына жерлерді емдеп бастай береміз, достар. Так, мыналарды осылай сындырамыз. Коланың да қорытылмай қалған тамақтар ғой, достар. Қараңыздар, мынау не нәрсе бізде, достар? Мынау да қорытылмай қалған, мына қараңыздар, хот-дог қорытылмай қалған. Не деген нәрсе жетіп салған, достар, ешқайсысы қорытылмай қалған, базы жоқ, достар. Қараңыздаршы. Так, онда мынаны осылайнан, так, осы жерлерді осылайнан әдемілеп тазалап тастайық, достар. Жасыл заттарды алып тастайық, сол кезде ішінің ауырғаны қоятын болады, достар. Мен айшуаққа айтамын, тәріңде шанау деймін, бірақ сонда да ішпейді екен, достар. Қараңыздар, енді ішпеген өзі кінәлі. Так, достар, енді осылайнан оны енді жазатын боламыз, достар. Так, осылай жасыл заттарды алып тастаймын. Достар, мынаның иісі сіздерге сезбей қойыңыздар, достар. Мына жерде иіс деген просто демалу мүмкін емес, мен дейтін, енді амалдың жоқтығынан емес, енді досым болғаннан кейін көмектесіп жатырмын, достар. Все, достар, мынау бізде соңғы нелер ғой деймін, какашкалар ғой деймін, достар. Все болды, бізде іш тазаланды, іш бөлімі тап-таза болды. Қараңыздар, достар, енді денсаулық более-менее болып келе жатыр. Енді біз дейтін келесінде өкпе бөліміне өтетін боламыз, достар. Так, өкпе бөліміне барып көрейік, достар. Өкпе бөлімінде бізде достар, мына жақта не болып жатыр, достар? Мына жаққа даже кіруде мүмкін емес қой, достар. Қараңыздаршы. Достар, мынау немене? Так, достар, все, давай кірейік. Мына жерде бізде өкпе бөлімінде дейтін бізде мынандай гнойлар жиналып қалған екен, достар. Базар жоқ, қараңыздаршы. Мынаның өкпе бөлімінде дейтін немене нәрселер жүр, базар жоқ, достар. Қараңыздар. Так, мына қаразаттар не нәрселер, достар, айшуақ бізге бір жасыратын заттар бар сияқты ғой деймін. Ойнап айтамын, достар. Қараңыздар, енді жаман ойға кетпей ақ қойық. Енді өкпесі ауырғаннан кейін суық тигізіп алады, вирустар бар. Мына жасыл нәрсе сонда вирустар болып тұр, мына қара нәрселер бәрі. Так, мыналардың бәрін құрып тастайық. Қараңыздар, мына жерде дейтін не деген нәрселер жиналып қалған. Мыналардың бәрін тазалап тастайық. Мына өкпесін тазаламай ма сонда, достар? Өкпесін тазаламағанда сонда бір мұзай су ма бірдеңе ішкен болып тұр. Мына қараңыз, мына жерде қақырық бәрі жиналып қалған, достар. Так, все болды, мына жерде более-менее тазаланып қалды. Енді мына жаққа қарай кіріп көрейік, достар. Так, қолы бізде қолы тап-таза екен, достар. Так, мына жаққа қарай кіріп кетейік. Так, мына жақ қолы тап-таза екен. Все, достар, бізде өкпе бөлімі тазаланды. Енді біз келесі неге өтетін боламыз? Ми бөліміне өтетін боламыз. Базы жоқ, ми жағы тап-таза екен, достар. Бізде айшуақтың басында, достар, мына қараңыздар, айшуақтың басында бізде ақша, алтын, гелик тұр екен, достар. Базы жоқ, біздің айшуақ дейтін білесіздер, бизнесмен, бизнес-дел, предприниматель, анау-мынау, короче, базы жоқ, достар. Мына заттардың
қорқытудың қажеті жоқ деп ойлаймын достар. Бұл Айшуақтың миындағы андай ойындағы заттар нормально мына жағында более-менее. Бағана Ершаттың басында көрдіңіздер, Ершаттың басында ол бізде тренировочный заттар болса, Айшуақтың басында бізде в общем, богатое мышление екен мына жақта. Все достар, бізде 2 ютуберді емдеп болдық. Енді шыға берсек болады деп ойлаймын достар. Ема база жоқ. Так, осыдан шығып кетейік. Мына 3 бөлімі ең қиыны болған, маған 3 бөліммен өкпе бөлімі болды. Так, аяқ бөлімі ничего нормально болды. Все, осылайынан шығамыз. Так, достар, бізде 2 ютуберде жазылып емделді. Ема мына YouTube House дегенде просто әдемі көрініп тұр екен мына жаққа. Я достар, бізде бүгін осындай видео болған болатын. Біз мына 2 ютуберді емдеген болатынбыз. Емінен жаздық деген ойдамын. Я достар, по-любому жаздық. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Әрине арнаңызды лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ермұхан. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.